Barşanızga salem, kayırlı kun. Bugün sizlerge almalı bäliştin jasalı jolu men bölüsemin. Ен aldымен ыдысымызга 1 стакан айран саламыз. Айран міндетті түрде ашып кетпеген болу керек. Bir стакан сұйық май, bir стакан құм шекер саламыз. Алдымен шашырап кетпеу үшін осылай бір араластырып аламыз. Одан кейін жақсылап 1-2 минут миксерлеп аламыз. Кейін осы массамыздан 1 стакан алып қаламыз да bir шетке қоямыз. Массамызға 4 жұмыртқа мен ванилинді саламыз. Мен лимонның қабығын үткіштен өткізіп салдым. Сендердің өз қалауларын салсаңыздар да салмасаңыздар да болады. Егер пирог қатты тәтті болсын десеңіздер, осы жұмыртқаларды салған кезде жарты стакан құм шекер қоссаңыздар да болады. Мен қатты тәтті болған қаламадым. Кейін ұнымызбен қопсытқышымызды електен өткізіп, аз-аздан массамызға қосамыз. Бірінші шашырап кетпеу үшін осылай араластырып аламыз да. Кейін миксеріміздің төменгі жылдамдығымен көп емес 6-7 секунд қана араластырамыз. Кейін формамызды майлап, қамырымызды саламыз. Бұдан үлкен формаға салсаңыздар да болады. Үлкен формада пирог іспейді деп уайымдамаңыздар, үлкен формаға да пісірсеңіздер болады. Алманы қабығынан тазалаймыз. Өте жұқа бөліктерге турап аламыз. Маған 2 алма жетті. Пирогты алмалармен, қарамиезбен әсемдейміз. Қызып тұрған 180 градус пешке 30-35 минут пісіреміз. Піскеннен кейін шығара сала ыстық күйінде алдын ала айырып қойған кремамызды үстіне қойып, щеткамен жағып шығамыз. 2 сағат тұру керек. Одан кейін біздің бәлішіміз дайын болады. Міне 2 сағаттан кейін бәлішіміз дайын болды. Ас болсын.